ақтөбеліктер жаралыларға жаппай қан тапсырды. Қан орталығына келген халықтың көбі лаңкестік оқиғалар кезінде жарақат алғандарға қан керек дегенді әлеуметтік желілерден оқып білген. Оңтүстік Қазақстан облысындағы мәслихат депутаттары бюджеттің атқарылуы барысын талқылады. Қазақстанның солтүстігінде бір топ жұмысшы жалақыларын ала алмай жүр. Оңтүстік Қазақстан орталығында шырайлы Шымкент атты фотокөрме өтті. Ақтөбеліктер жаралыларға жаппай қан тапсырды. Қан орталығына келген халықтың көбі лаңкестік оқиғалар кезінде жарақат алғандарға қан керек дегенді әлеуметтік желілерден оқып білген. Асхат Қуантаев жол-патрульдік полициясының қызметкері. Жедел жәрдем ауруханасында жатқан тәртіп сақшысы Нұрғали Қалмағанбетовпен бір ротада қызмет етеді. Лаңкестермен қырғын кезінде оқ тиген әріптестеріне қажет болар деп бүгін қан тапсырды. Түнгі кезекшіліктен шығып тұрмын. Осы қиын жағдай болып жатқан кезде өзім әріптестеріме қан тапсырып отырмын. Амандық-саулық тілеймін. Осы қиын жағдай болып жатқан кезде ештеңе аямаймын. Қан орталығына келген халықтың көбі лаңкестік оқиғалар кезінде жарақат алғандарға қан керек дегенді әлеуметтік желілерден оқып білген. Түрлі мекемелердің қызметкерлері, жастар, қарапайым қала тұрғындары бір кісідей жұмылып қан берді. Тек бір жарым сағаттың ішінде 30 шақты адам донор болды. Алматыдан балдар звондаған, біз олдар. Енді одан кейін кеше Инстаграмнан көрдім, солай қан керек. Бірінші группаның қан керек. Соған келдім. Мен бүгін осы жарақат алғандарға көмек беруге келгем, қан тапсыруға. Енді мұндай оқиға ешкімнің да басынан өтпесін деп тілейміз. Аяқ астынан болған жағдай, көмектесуіміз керек. Бір отбасы, бір шаңырақ астында болғандықтан бірге болуымыз керек деп ойлаймын қазіргі уақытта. Сондықтан қан тапсыруға келдіңіз. Барынша мүмкіншілігімізше қандай көмегіміз бар, соны беріп тұрмыз. Интернетте, Facebook желісі арқылы естідім. Сонда бірінші группа положительный іздеп отыр екен. А мен үнемі мұнда тапсырып жүрмін, жылда донор болып. Первый группа мен положительный дейді, бірінші группа. Сондықтан тек өз еркіммен келдім, осы бүкіл кешегі болған оқиғадан кейінгі осы кісілерге көмек болсын деп өз еркіммен. Сондықтан жалғыз мен емес, кімде де осы бірінші топта қан болса, бүкіл жалғыз Ақтөбе халқының бүкіл халықтарына осы келуін өтінемін. Қан орталығы алғашқы екі тәулікте облыстық жедел жәрдем ауруханасына 13 литр қан жөнелткен. Мұнда қор жеткілікті. Бірақ сирек кездесетін бірінші топтағы қан қорын толықтыру артық болмайды дейді мекеме директоры Гүлнар Ниталина. Осы түнде қан көп сұралған жоқ. Дегенмен азаматтық парызын сезініп, өз еркімен қан тапсыруға келген қала тұрғындарына алғысымызды білдіреміз. Халықтың осыншалықты белсенділік танытатынын күтпеген едік. Қазір жедел жәрдем ауруханасында 16 адам, облыстық ауруханада тағы екеуі ем қабылдап жатыр. Оларға қан әлі де керек болуы мүмкін. Денсаулық сақтау және әлеуметтік даму министрі Тамара Дүйсенова бүгін лаңкестік оқиға салдарынан жараланған 9 адамның 4-еуінің жағдайы ауыр екенін айтты. Оңтүстік Қазақстан облысындағы мәслихат депутаттары бюджеттің атқарылуы барысын талқылады. Өткен жылы облыс бюджетінің шығыны 99.19%-ға игерілген. Халық жылаған бір гектарға 700 мың ақша төлеп еккен, қазір соны жеп қой деп не істейді ол? Мен өзім лично 53 миллионға дән алып 300 гектар ақдаланда помидор ектім. Инвестиционный проект жасадым. Қазір угроза. Оны кім қарайды оған? Менің техникам. Апулятеттен өзінің жерімізді. Қазір районның жерін апулятет жүр. Сарайшығын барасын. Бір ешкім ешқандай қолдан қол ұрып жатқан жоқ, ешкім сергесте жатқан жоқ. Халық қалаулысының ашына сөйлеуінің жөні бар. Сала мамандары қажетті қаржыны тиімді жұмсамай кері қайтарған. Яғни ауыл шаруашылығы жеріндегі зиянкестермен күресуге бағытталған 200 миллионнан астам теңге игерілмепті. Мұнысын жөн көрмеген халық қалаулылары шегірткемен күресті жандандырып, қаржыны шаруаларға көмек ретінде жұмсауға ұсыныстарын айтты. Арыс жақта болдық бәке. Ну арыстан азайтты, но бірақ әлі бар. Ежаны несін басқа дәрін ауыстырдық деді. Жер-жерде азайды ол, бірақ кеті бар, бірақ не мен сен қосынан болған деп жазды, біз соны анықтарылымда жетіп, келешекте бұл ендігі жыл бұның ачағы қазырма қап көрсе, ертең бұл ұйқыға кетеді, ендігі жыл одан да көрмейді. Ендігі жыл барша ішкі үштерге келмей қалады, не қыламай қалады, соны алдын алып жұмыс жасауым керек. Алқаптарды шегіртке басқан уақытта бөлінген қаржыны игермей қайтару ерсілік. Шырылдаған шаруаға мемлекет тарапынан көмек болмаса, сала мамандар көз жұма қараса егістіктер құрдымға кетеді. Осыны ескермеген жауаптылар депутаттардан сөгіс естіді. Бұл мәселемен негізі ауыл шаруашылығы инспекциясы, бақылау инспекциясы айналысады. Қаржы соларға бөлінеді республикада.
олар ештеме жасаған жоқ. Біраз нәрсе жасап басында бастатты, бірақ олар етек берген жоқ. Айта кетейік, облыс мәслихатының тұрақты комиссиясына облыс әкімінің орынбасары, ауыл шаруашылығы, энергетика және тұрғын үй коммуналдық шаруашылық басқармаларының басшылары қатыспады. Сондықтан да шығынға батқан шаруалардың мәселесі өз деңгейінде шешілмей тағы қалды. Десе де депутаттар егістікті сақтап қалудың орнына салғырттық танытып отырған сала мамандарын жауапқа тартуды ұсынып отыр. Қазақстанның солтүстігінде бір топ жұмысшы жалақыларын ала алмай жүр. Сондай азаматтардың қатарында Пришим ауылындағы құс шаруашылығы мекемесінде жұмыс істеген тұрғындар да бар. Олар бір айлық ақшаларын талап етіп жүр. Еліміздің солтүстігінде бір топ жұмысшы жалақыларын ала алмай жүр. Пришим ауылындағы құс шаруашылығы мекемесінде жұмыс істеген тұрғындар бір айлық ақшаларын талап етіп жүр. Якорь ауылының бір топ тұрғыны 2016 жылдың ақпан мен сәуір айлары аралығында құс сою цехында жұмыс істеген, бірақ жұмыстан кеткенімен әлі күнге дейін 20-ға жуық адамның наурыз айында берілуі тиіс жалақыларын төлемеді, дейді ашынған жұрт. Да, действительно, честно, своим трудом заработанные деньги. Өз еңбегімізбен тапқан нәпақамызды ала алмай жүрміз. Екі ай өтті. Әлі беремізбен келе жатыр. Кейін жаңа директор келіп қайда шағымдансаң да есеп айырыспаймын, дейді. Тұрғындардың сөзінше жұмысқа алған кезде еңбек келісімшартын жүргізбей оларға қол байлау болып отыр. Пришим ауылындағы құс шаруашылығы мекемесінің басшылығы бірнеше ай ғана жұмыс істеп, еңбекақыларыңды бірден аласыңдар деген айтуынша, айына шамамен 40-50 мың шамасында жалақы алған тұрғындар адамдарға жұмыс істеуге жағдай жасалмаған орында болдық деп еске алады. Работали в холодной воде, в резиновых сапогах, одеты, выходили на улицу. Резеңке етікпен суық цехта жұмыс істедік. Құстарды сойғаннан кейін оны суық суда жуатынбыз. Ауру болып біттік. Жұмыстан неге келгенде жылына алмай отырамыз. Якорь ауылының бір топ адамдарын құс сою цехының басшысы Бағыш Макенова жұмысқа шақырған. Телеарна тілшілері бірнеше рет хабарласқаннан кейін, бірақ цех басшысы бір тәуліктің ішінде тұрғындар жалақыларын алып кете алады, дейді. Сөзінше бір тәулік өткен соң барлық жұмыс істеген адамдар айлық еңбекақыларын алып кете алады деп. Болды міне, енді ертеңнен бастап жалақыларын ала алады. Мәселе шешілді. Біз енді ғана директормен әңгімелесіп, ол бәріне қол қойды. Енді олар ертең келіп жалақыларын әкете алады. Якорь ауылының тұрғындары ала алмай жүрген бір айлық жалақыларының өзі қатты көмек болады деп отыр. Өйткені ауылдағы тұрғындардың көбі жұмыссыз жүр, дейді. Тіпті көбінің азық-түлік алатын ақшалары да таусылған. Олар бұған дейін жұмыс істеп жүрді. Қазір қарызға да бере алмаймыз. Өйткені төлейтін ақшалары жоқ халықтың. Тұрғындар бізге ақпан айынан 40-50 мыңдап қарыз. Енді Пришим құс шаруашылығы мекемесінің басшысы берген уәделерін орындамаған жағдайда тұрғындар Астанаға дейін барып шағымданамыз деп отыр. Оңтүстік Қазақстан орталығында шырайлы Шымкент атты фото көрме өтті. Бұл шара барысында 30 фотосуретші өз өнерін халыққа көрсетті. Бұл туындылар шырайлы қаланың келбетін жаңа қырынан ашқан фотосуретшілердің еңбегі. Бір ай бойы Шымкенттің тыныс-тіршілігін, көрікті аймақтарын фотоаппарат объективтеріне басқан азаматтар 2000-ға жуық туындыларын ұсыныпты. Еңбегі еленгендердің бірі Құрбан Нұрлыхан. Байқауға 10 үздік туындысымен қатысқан ол, шаһардағы сәулет өнерінің кереметін көрсетуді мақсат етіпті. Мысалға бұның 4-5 варианты бар, енді мен ішінен іріктеліп алынған бір суретті алдық. Шымкент номинациясы бойынша болды. Бұл да біз арнайы кеш уақытта ымыртты күттік. Осыған арнайы осы кадрды осы экспозициямен алдық. Фото байқауы қала ерекшелігі заманауи Шымкент, тарихи Шымкент, қала тұрғындар көзімен және Шымкент табиғаты номинациясы бойынша 1800-ден астам жұмыс келіп түскен. Фотосуретшілердің барлығы облыс орталығының әсемдігіне қоғам және ел облыс тұрғындарының қызығушылығын арттыруды көздеген. Туристік орталыққа айналатын суретпен жеткізген. Мұны байқауға қойылған суреттерді тамашалаған қала тұрғындары бірден байқапты. Ұнады, өте керемет. Бізде де Шымкентте керемет фотографтар бар екен. Олардың да сіз қазір көріп жатырық, бір-екі суреттер ұнады. Профессионалды деп ойлаймын, маған ұнап жатыр. Қала ерекшелігі және Шымкент табиғаты номинациясы бойынша белгілі фотограф Мақсат Шағырбаев жеңімпаз атанды. Сараптау комиссиясы байқауда жүлдеге лайықты 36 қатысушыға бағалы сыйлықтар тапсырды. Байқау жеңімпаздары мен жүлдегерлерін құттықтаған қала әкімінің орынбасары Қайрат Нұртай фотосуретшілердің додасы жалғасын табатынын айтты. Жеңімпаздардың туындылары облыстық бейне өнер мұражайына қойылады.